Al Kızılordalık tırgındar kurulusu orta jolda toxtap kalgan mektepten tezirek salınuğun sürayt. Narazı jurttuğun aytıbınşa nısanının bugün erten ayaqtalar türü jok. Кезірден оқушылар қала мектептеріне қатынап оқуға мәжбір. Тақырыпты құрылыс басқармасындағылардың уәжін тыңдаған өңірдегі әріптесім Балауса Қасымхан жалғастырады. Байтерек мөлтек ауданда мектеп салынады деген тұрғындар қуаныш ұзаққа бармады. Құрылысы 6 ай жүргізіліп, 6 ай қаңтарылып қалған. Жер алып үй салғандардың басым бөлігі енді білім ордасының жоқтығынан көшіп келе алмауда. Бәрінде жылжыбатқан дүние көргенім жоқ өйткені. Осы жерге кірпішті әкеліп атады. Бір қарасаң, тиіп алып алып бара жатады. Мен түсінбедім, осы мына көше бетке қарағанда табады біткендерді, бірақ арғы жағында қабырға әлі тұрған жоқ. Мөлтек ауданының басым бөлігі көп балалы отбасылар. Мектеп жасындағы балалары қалаға қатынап оқиды. Кейбірін ақылы оқытуға мәжбүр. Ақылы мектептің біздерге балаларымызды қатынататын перевозкасы бар. Ол перевозкасы бала басына 7000 теңге. Bir üyde 4 bala, 5 bala var. Onun mesela birinin kaltası kuteret, birinin kaltası kutermeyt. Sol sebepten bizler akimatta kayta-kayta barıp, tırgındardın atınan arı jazıp barıp jatırmız. Жаңадан салынатын білім ордасы 600 оқушыға арналған. Бұрын қаланың балансында болған нысан облыстық басқарманың жауапкершілігіне өтіпті. Биылға бөлініп тұрған қаржы 386 миллион теңге. Енді бұл нысанның нормативтік құрылыс ұзақтығы 18 ай. Былтыр 6 ай құрылыс жұмыстары жүргізілген, биылғы жылы 386 миллион бөлініп отыр жалғастыруға. Енді келер жылы 2022 жылы аяқталады деп күтілуде. 270 миллион теңгесі 2022 жылға қаралып отыр. Демек 5000-ға жуық отбасы тұратын мөлтек аудан оқушылары биыл да қалаға барып оқуға мәжбүр. Балауса Қасымхан, Темірбек Кәкімов, Атамекен Бизнес, Қызылордадан.